Да, готовы. Болты в ұшақтың тренажер кабинасында барлығы әскери және азаматтық әуе кемесіндегідей жасалған. Ол ұшқыштарды оқытуға арналған. Ал шеберлігін шыңдай түсу үшін шынығушыға түрлі сынақ беріледі. Ұшқыш оқыс жағдайларда қандай әрекет жасау керектігінде көрсетуі тиіс. Сонымен қатар зауытта танк экипажына арналған жаттығу құрылғылары бар. Дәл осы техникаға Вьетнамның әскери ведомство өкілдері қызығушылық танытып отыр. Олар арнайы кәсіпорынға барып, өзара әріптестік және техниканы экспорттау келісіміне қол қойды. Дело в том, что во Вьетнаме... Вьетнам елі де бізде пайдаланылатын танктерді қолданады. Тек оларда техника жаңартылған. Біз осы тұрғыда әріптестерімізге кеңестік үлгідегі тренажер танкісін емес, қазіргі саптағы танктер жасап бере аламыз. Яғни олардың оқу базасын заманауи технологиямен жабдықтап бере аламыз. Оқу танкінің құны 800 мың доллар. Отандық өнімнің бағасы өзге елдерде құрастырылатын жабдықтардан әлдеқайда арзан. Бірақ сапасы сын көтереді. Сондықтан шығар әлем нарығында біздің өнімдер өте тартымды болып отыр. Техниканың бағдарламасын, визуалды әсерін толығымен отандық инженерлер, құрастырушылар мен IT мамандары құрастырып шығарған. Наших ребят, разработчиков натаскиваем. Біз тапсырыс берушілердің тілегін назарға аламыз. Олар техниканы құрастыру кезінде өз ұсыныстарын айтса, ескереміз. Кәсіпорын мамандары түрлі көрмелерге қатысып, өзге мемлекеттердің жаңа техникаларын қарап, танысып, одайы жаңартып отыруға тырысады. Авиация техникасы мен бронетранспортерден бөлек кәсіпорында стендтік полигондық атқыш құрылғысы, интерактивтік тир шығарылады. Алдағы уақытта зауыт теңіз техникасын дайындауды қолға алмақ. Алматылық компания өнімдерін Біріккен Араб Әмірлігі, Мысыр, Ливия, Пәкістан, Германия, Моңғолия және Ресей елдері сатып алып жатыр. Заманауи тренажерларды шығару Алматы кәсіпкерлікті қолдау картасының 2-5 жылдығына орай мүмкін болды. Перизат Көмекбайқызы, Айерке Ермек, Валерий Таубалдиев, Алматы телеарнасы.